Assalomu alaykum qadirli ko'rermen, xabar 24 arnasining tikeli efirinde jangalıklar studiyada Qasimxan Talğatulu. Qasım Jomart Toqayev Vladimir Zelenskiy men telefon arqali söyleşti. Telefon men әңгімелесуге Ukrayna tarapı bastamaşılıq etti. Ekel başlıları qos memleket arasındağı gumanitarlıq baylanıstar meselesini talqıladı. Qasım Jomart Toqayev Resey men Ukrayna arasındağı qarulı qaqtıqısı Біріккен ұлттар ұйымы жарғысы мен жалпыға ортақ халықаралық құқық нормалары негізінде дипломатиялық жолмен шешуге қатысты Қазақстанның ұстанымын растады. Ал Каспий құбыр консорциумының тұрақты жұмысын қамтамасыз ету және құбырдың өткізу қабілетін арттыру. Бүгін үкімет басшысы Алихан Исмаилов Каспий құбыр консорциумының бас директоры Николай Гарбанмен кездесіп осы мәселелерді талқылады. Консорциумның былтырғы жұмысы мен алдағы жоспары айтылды. Тараптар құбыр жүйесінің өткізу қабілетін арттырудың нәтижесінде Қазақстаннан жылына 72,5 миллион тоннаға дейін мұнай тасымалдау мүмкіндік бергенін атап өтті. Алихан Исмаилов бұл маңызды мәселе екенін жеткізді. Николай Гарбан болса, мұнай құбырының тұрақты жұмысын қамтамасыз ету мақсатында қажетті шаралар іске асат деді. Қазақстанда биологиялық қару жасауға бағытталған зертхана жұмыс істейді деген қауесет шындыққа жанаспайды. Сенат депутаты Асқар Шәкіров ресейлік әріптесі Олег Матвеевичтің мәлімдемесіне қатысты осындай пікір білдірді. Оның айтуынша, Ресей мемлекеттік думасының депутаты бұған дейінде елімізге қатысты қисынсыз ой тұжырымдармен көзге түскен еді. Жалпы мұндай мәлімдемелер абырой әкелмейді және екі елдің қарым-қатынасына сызат түсіруі мүмкін дейді сенатор. Все то, что было заявлено в данном. Бұл мәлімдеме шындыққа жанаспайды. Аса қауіпті инфекциялар ұлттық ғылыми орталығының референттік зертханасы халықаралық деңгейдегі жалғыз нысан. Оның мақсаты биологиялық қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету, ғылыми негіздерді әзірлеу және қолданысқа енгізу, аса қауіпті инфекциялардың тәуекелдерін бағалау, оларды алдын алу. Аталған лаборатория ел бюджетінен қаржыландырылады және мемлекеттің тікелей бақылауында. Көкшетауда 2025 жылға дейін 7 студенттік жатақхана салынады. Бүгінде соның 5-еуінің құрылысы басталды. Бірі университетке, 4-еуі колледж игілігіне берілмек. Бұл аймақтағы жатақхана тапшылығы мәселесін шешуге мүмкіндік береді дейді сала мамандары. Қазіргі уақытта 1,5 мыңнан астам студент кезекте тұр. 2-ші курстарға орын болып отса ғана беріледі. Қалған 3-ші, 4-ші курстарға ондай берілмейді. Кейбір кезде су сөндіріп қояды, салқын болады. Сол себепті мен жатақханаға заявка дейміз қой, подавать еткен жоқ. Бұл жергілікті студенттердің базынасы. Жатақханадағы орын жоқтығына олар пәтер жалдауға мәжбүр. Сондықтан кейбіреуінің білім емес, баспана бірінші мәселесіне айналған. Осы универде 5 жатақхана бар, бірақ бұл бізде универдегі студенттер үшін өте аз деп ойлаймын. Оның үстіне бізде көбінесе келетін жаңағы студенттер оңтүстіктен болғандықтан оларға жаңағыдай жергілікті тұратын жер болмағандықтан оларға міндетті түрде жатақхана берілуі керек 4-ші курсқа дейін деп ойлаймын. Қысқасын айтқанда, студенттің дамуы үшін бізде жатақхана ол үшін мәселе болмау керек, ол үшін мәселе оқу болу керек деп есептеймін. Орын тапшылығы колледждерде де бар. Мәселен, жоғарғы техникалық колледжінде 2000-нан астам бала білім алады. Соның тек 500 ғана жатақханамен қамтылған. Әлі 700 студентке орын қажет. Осы мақсатта колледж жанынан 600 орынға шақталған 2 жатақхана салынуда. Салынып жатқан 2 жатақхана сол сұрақты, сол мәселені жақын арада шешіледі деп үміттеміз. Алдағы жылдарда жатақханалар пайдалануға берілгеннен кейін колледж студенттерінің санын көбейтіп, білім беру сапасын жақсартуға өте көмек жасайды. Бұдан бөлек шаһардағы 2 бірдей колледж іргесіне жаңа жатақхана бой көтеруде, ал жеке меншік білім ошақтарында жеке инвестиция үлесін арттыру көзделіп отыр. Жеке меншік жоғары көп салалы азаматтық қорғау колледжіне 500 орынға арналған жатақхана салу жоспарланып отыр. Былтыр 1,5 миллиард теңгеге жобалық сметалық құжаттамасы бекітілді. Құрылыс осы жылы басталады. Келер жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Сонымен қатар жеке инвестиция есебінен жергілікті университетте 2 жатақхана салынбақ. Бүгінгінің құрылысы басталды. Жалпы қос жатақхана 500 орынға шақталған. Құрылыс жұмыстары 2024 жылы аяқталады деп жоспарланып отыр. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.
Солтүстік Қазақстанда бизнес жобаларға бөлінген қаржы дұрыс игерілмеген. Азаматтарды жалған түрде оқу курстарынан өткізуге және құжат жүзінде ғана жұмысқа орналастыру фактілері анықталды. Кейбір кәсіпкерлер ол үшін мемлекеттен ақша алып отырған. Прокурорлардың мәліметінше мұндай жағдай облыстағы барлық аудан мен Петропавл қаласында тіркелді. Жұмыспен қамту бөлімдеріне жүргізілген тексеріс қорытындысы бойынша лауазымды тұлғалар жауапқа тартылып 38 миллион теңге өтелді. Кроме того, был установлен факт. Мысалы, Мамлют ауданында мемлекеттік бағдарламаға қатысқан кәсіпкердің жалған құжаттарды көрсету арқылы бюджет қаржысын мақсатсыз жұмсағаны белгілі болды. Қазір оған қатысты сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Соңғы шешімді сот шығарады. Ал риддерде техногенді сипаттағы төтенше жағдай режимі алынуы мүмкін. Облыс басшысы Даниал Ахметов осындай тапсырма берді. Естеріңізге салсақ, шағын шаһардың жылу электр орталығынан бір емес бірнеше рет ақау шығып тұрғындар қақаған суықта бүрсең қаққан болатын. 19 қаңтарда қалада техногенді сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Облыстық әкімдік өкілдерінің мәлімдеуінше, қазір мекемедегі қазандық штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Кәсіпорынға келген жаңа басшы қажетті жөндеу жұмыстарының кестесін жасады. Айта кетейік, жылу орталығының тек қаражыра көмір кен орны алдындағы берешегі 1 миллиард теңгеден асады. Жахан жаңалықтармен жалғастырсақ, Түркияның Адиаман провинциясында жартас жарылып, етегінде орналасқан ауыл тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді. Бұл жойқын зілзаладан ең қатты зақым келген үш өңірдің бірі. Жер сілкінгенде бұл жартас қақ бөлінген еді. Ал 9 күн өткеннен кейін ол тағы жарылып, тұрғын үйлерге қауіп төндірді. Жойқын зілзаладан кейін ел аумағында 4300-ден аса жер асты дүмпуі тіркелді. Айта кеткен жөн, қазір қаза тапқандар саны 36 мыңнан асты. Бұл туралы Түркияның төтенше жағдайлар агенттігі хабарлап отыр. Құтқару жұмыстары әзір жалғасып жатыр. Кахраманмарашта 248 сағаттан кейін 17 жасар қыз, ал Антакияда 228 сағат үйінде астында жатқан 13 жастағы ұл бала үйінде астынан аман есен шығарылды. Осымен құтқарылғандар саны 108 мыңнан асты. Елімізден барған құтқарушылар өздеріне тапсырылған нысандардағы жұмысты аяқтап, әріптестеріне көмектесуде. Ал Сирияда 5800-ден астам тұрғын көз жұмды. Жалғастырамыз. Румынияда түрк компаниялары салған ғимараттар тексеріледі. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, зілзаладан кейін билік құрылыс сапасына алаңдай бастаған. Әсіресе жер сілкінісіне бейім аймақтарда қатты көңіл бөлініп жатыр. Тексеріс нәтижесінде тиісті шаралар қабылданады. Сондай-ақ құрылыс материалдарын пайдалану стандарттары қайта қаралмақ. Мамандар мектептерді сейсмикалық жағынан ең қауіпті нысан деп санайды. Қытайдың Циндао қаласында Қытай орталық Азия форумы өтіп жатыр. Елдің шығысында орналасқан бұл шаһар жүк транзиті бойынша әлемдегі 4-ші ірі теңіз порты саналады. Форумға қатысушылар сауда-саттық барысында кездесетін түрлі кедергілермен бірігіп күресуді қолға алмақ. Былтыр 6 елдің мемлекет басшылары онлайн саммит барысында осы форумды өткізуге келіскен еді. Пандемиядан кейін экономикалық байланыстарды қалыпқа келтіріп, сауда айналымын арттыру басты мақсат. Қытай Республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің жолдаған арнайы үндеуінің мазмұны осыған саяды. Қытай Орталық Азия өндірістік инновациялық ынтымақтастық форумының ашылуымен құттықтаймын және барлық қатысушыларға шын жүректен сәлем жолдаймын. Форумда аймақтағы сауда-экономикалық байланысты дамыту мен жүк айналымының кедергісіз өтуін қамтамасыз ету жөнінде мәселе қозғалды. Өндірістік және ғылыми кластерлерді құру, жасыл технологияларды дамыту жөнінде түрлі пікірлер айтылды. Бұл салаға инвесторлар ауадай қажет деген тоқтамға келді. Біз бүгін осы форумның шеңберінде Қазақстанның инвестициялық әлеуетін таныстырдық. Жалпы форумға бірқатар жергілікті және қытайлық аумақтағы компаниялар қатысты. Бірнеше компаниялармен форумның алаңында кездесулер өткіздік. Бұл форум жалпы ұйымдастырушылардың айтуы бойынша дәстүрлі форумлардың бірі ретінде
өткізілуі жоспарлануда. Сондықтан біздің ойымызша бұл Қазақстан үшін қосымша инвестициялар тарту мүмкіндік беретін жақсы площадкалардың бірі болады. Форум 2 күнге жоспарланған. Ертеңгі сессия ауыл шаруашылығы мен энергетика саласын жетілдіру, өндірістік интернетті дамытуға арналады. Форумның Циндаода өтуінің өзі кездейсоқ емес. Бұл аймақ жүк айналымы бойынша әлемдегі 4-ші ірі теңіз айлағы. Сондай-ақ тұрмыстық техника, құрал-жабдық пен автокөліктер шығаратын инновация орталығы саналады. Жұлдыз Атагелдиева, Бекболат Тұрмаханов, Ботагөз Сырғабаева, Хабар 24, Қытай. Ал енді қымбатты көрермен, ел жаңалықтарымен жалғастырсақ, Атырауда 2 жас өспірімді бұралғы ит талады. Ауруханаға жедел жеткізілген балалардың біреуіне шұғыл көмек көрсетіліп, үйіне жіберілген. Ал 8 жасар екінші жас өспірімнің жағдайы қазір ауыр, қазір жансақтау бөлімінде жатыр. Дәрігерлер оған қатты зақым келгенін айтады. Кеше ақ халаттылар ота жасап, баланың бас пен бет терісін тікті. Бүгін тағы бір операция жасалады. Мұндай оқыс жағдайлардың жиі қайталанатыны жасырын емес. Биылдың өзінде 32 бала ақ халаттылардың көмегіне жүгінген. Ал былтыр 462 баланы ит қапқан. Жауаптылар қазір қалалық ветеринарлық станцияның 3 бригадасы қаңғыбас иттерді аулаумен айналысып жатқанын айтады. Состояние ребенка остается очень тяжелым. Баланың жағдайы әлі ауыр. Біз қолымыздан келген көмекті аямаймыз. Ота жасалғаннан кейінде ұзақ уақыт емделуі қажет. Жас өспірім дене жарақатын ғана алған жоқ. Қатты қорып қалғаны да белгілі. Сондықтан психологтардың да көмегі керек. Алматы облысында отандық азық-түлік тауарларын өндіру көрсеткіші жоғары, дегенмен облыста игерілмей жатқан жер жетерлік. Соларда мемлекетке қайтаруды қатаң қадағалау керек. Бұл жөнде өңірге жұмыс сапарымен барған ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев айтты. Министр Қонаев қаласындағы жылыжайда болды. Мұнда өсірілген өнімнің 85% экспортталады. Ішкі нарықтың сұранысына сай қияр мен қызанақ жиналды. Дегенмен электр қуатынан кететін шығынды өтеу үшін субсидиялық көмек қарастырылса, дейді кешен басшысы. Облыс орталығында министрмен кездескен шаруалар өздерін толғандырған осы сынды мәселелерді ортаға салды. Алма мен көкөніс сақтайтын қоймаларды салу үшін қосымша жер жетпей жатқанын атап өтті. Сонымен қатар Шеңгелді атырабы мен Балқаш ауданында пияз бен күріш алқаптарының аздығы сөз болды. Тиімді игерілмей жатқан жерлерді аборатқа қосып, пиязды өсіру мәселелері, көкөністі өсіру мәселелері, оған енді қосымша жаңа көкөністі сақтау қоймаларды соғу мәселесі, оның бәрін қолға алу керек. Бізде негізі жол картта бар, мына қоймаларды, көкөністі сақтайтын қоймаларды соғу үшін үкімет тарапынан қолдау көрсетіліп жатыр. Субсидияның көлемі 50%-ға дейін өсіп жатыр. Түркістан облысында бірнеше қылмыстық топ ұсталды. Күдіктілер жыл басынан бері 3 ауданда мал ұрлаумен айналысқан. Полиция ұрылардың Бәйдібек ауданына жүргені туралы ақпарат түскен. Жедел уәкілдер бірден іске кірісіп ұрланған малды сатып алған адамды анықтады. Сол арқылы бұрын сотталған 2 тұрғынды қолға түсірді. Баугеспе ұрылар қораларға жасырын кіріп, төрт түлікті айдап кетіп отырған. Кейін малды көлікке тиеп, Сайрам ауданының тұрғынына сатқан. Күдіктілерден заттай дәлел ретінде газель көлігімен 5 бас мал тәркіленді. Бұдан бөлек жайылымда жүрген әрі қараны ұрлаумен айналысқан тағы 2 топ Отырар мен Арыс аудандарында ұсталды. Арыс ауданының 3 тұрғынынан құралған мал ұрлығын 12 дерегіне қатысы бар. Және Отырар ауданында 3 адамнан құралған адамдар тобы ұсталды. Олардың мал ұрлығын 3 дерегіне қатыстығы дәлелденді. Қазіргі уақытта осы жайттар бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188-ші бабы, яғни мал ұрлығы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған күдікті тұлғалардың барлығы қамауға алынды. Кәсіп түбі нәсіп. Алматыда денсаулық сақтау саласында 15 жылдан аса еңбек еткен педиатр мен кардиохирург халыққа пайдалы кәсіпті дөңгелетіп отыр. Бірнеше жыл бұрын 10 ешкімен басталған кәсіп кеңейіп, бүгінде 150 басқа жеткен. Ауыл тұрғындарын тұрақты жұмыспен қамтып, тұтынушыларға таза әрі пайдалы өнім ұсынған дәрігерлердің фермасы туралы тілші толықтырады.
Алматы облысының Шалқар ауылында орналасқан ешкі фермасын біреу білсе, біреу білмейді. Шағын кәсіпті ерлі-зайыпты Ғалымжан мен Жұлдыз Қожахановтар ашқан. Бірі кардиохирург, екіншісі педиатр, фармацевт болып ұзақ жылдар қызмет еткен. Халыққа пайдалы кәсіпті жоспарлаған дәрігерлер 10 гектар жер алып ферма ашқан. Алғашында 10 ешкі сатып алып, сүтінен пайдалы тағамдар жасауды үйреніпті. В принципе, теоретически такие практические знания были. Негізінен мал шаруашылығы туралы теориялық біліміміз болды. Соның арқасында қысқа уақытта сүт өнімдерін дүкен сөрелеріне шығара алдық. Бірақ қиындықтар да көп кезікті. Ешкілерге жем-шөпті дұрыс таңдап, уақытында беруді үйрендік. 2019 жылы құрылған фермада бүгінгі таңда 150 бас сүт ешкі бар. Оны бағып, өнімін өңдеумен 10 адам айналысады. Сүттің сапасын дәмін сақтау үшін ешкілерге жоңышқа, өскін бидай сабақтары, жем, жүгері, арпа және сұлы дәрумендермен араластырылып беріледі. Оған қоса, шекшек ата төлін тыныштандыру үшін классикалық музыка қосылып тұрады екен. Әу баста ешкілердің арғайсын 350 мың тенгеден сатып алып, кейін өздері төлдеткен. Жаңа төлдегендермен ерте туған лақтар сауындылардан бөлек бағылады. Айта кетейік, бұл ешкілердің жүні тықыр, еті аз болғанымен өте сүтті занен тұқымына жатады. Жүз ешкім бар, 2-5 жыл сауамыз. Ешкілерді шығарамыз таңертен, жерді жерлерін жуып шығамыз жылы суменен тазалап, сонан кейін аппаратқа қосамыз. Аппаратпен қосқанда көп уақытты алмайды. Ешкі сүтінен жасалатын тағамдар қазаққа таңсық емес, бірақ соңғы жылдары қол үзіп қалғанымыз рас. Кәсіпкерлер осы дәстүрді жалғасақ дейді. Қазір мұнда айран, йогурт, қаймақ, кілегей, сарысу, ірімшік сынды 10 түрлі тағам дайындайды. Ешкілер төлдеген соң күніне 500 литрге дейін сүт береді екен. Өнім әзірге Алматы мен Астана қаласының дүкендерінде сатылады. Ешкіні сауып, дайын өнімге жеткізгенге дейін ол әр жағы өнімнің несіне байланысты. Уақыты әр келкі. Мысалы, сүтіңіз 1 сағаттан кейін дайын болады. Сыр өнімдері кішкене ұзақтау болады. То есть 2 күнде дайын болады. Дәрігерлер отбасы тырнақалды кәсібін кеңейтуді жоспарлап отыр. Қосымша қора салып, сауынды ешкілердің санын 500-ге жеткізсек дейді. Айтпақшы, Жұлдыз Қожаханова іскерлік әкімшілік магистрі, академиялық дәрежесіне ие. Осы тәжірибесінің арқасында ауыл бизнесін жолға қойсам деген мақсаты бар. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Хабарымыз жалғастырамыз. Павлодардың кардиохирургтері 56 жастағы тұрғынның жүрегіне күрделі операция жасады. Науқасқа жүре пайда болған жүрек ақауы диагнозы қойылған. Бұл дерт ересектер арасында сирек кездеседі. Операция барысында аз инвазивті әдіс қолданылды. Яғни кішкентай тілік арқылы эндоскопиялық камераның көмегімен жүрек қалпақшасына қалпына келтірілді. Дәрігерлердің айтуынша, мұндай операциядан кейін науқас тез сауығып кетеді. Қазір оның жағдайы тұрақты. Медициналық әлеуметтік сақтандыру аясында іске асырылған операция құны 2,5 миллион теңгеден асады. Айта кетейік, былтыр өңірде осындай әдіспен 10 ем-дом жасалды. Каждый год на работе медосмотр. Жүректегі ауру жоспарлы тексеріс барысында анықталды. Мамандар кардиологтың қабылдауына бару керек деді. Еш жерім ауырмағандықтан дәрігерге қаралмадым. Кейін демікпе пайда болғанда ғана ауруханаға бардым. Операция жақсы өтті. Қазір серуендеуге де шамам бар. Кеуде каркасы дейді, ол мысалы үшін төс сүйегін зақымдамай, төс сүйегін жармай, шеткі бөліктен қабырғалықтан кішкентай кесік тілік жасап, сол арқылы және видеоассистенция, видеомонитордың көмегімен жасалатын операция. Ең басты артықшылығы науқасқа өте оңалту кезеңін қысқартуға мүмкіндік береді және де қимыл қозғалысына шектеу жоқ. Түркістан облысының тұрғыны Мейірхан Топанбай 10 тілде еркін сөйлейді. Ол мүмкіндігім шектеулі деп қарап отырмай, уақытын тіл үйренуге жұмсаған. Туғаннан сал ауруына шалдыққан жігерлі жігіт ауыл кітапханасында жұмыс істейді. Замандастарын да оқуға шақырып, білім көкжиегін кеңейтуге үлес қосып жүр. Тағдыр тәлкегіне мойымаған азаматпен аймақтағы әріптесім тілдесіп қайтты. Тастұмсық ауылында туып өскен Мейірхан Топанбай 29 жаста орта мектепті үздік оқып, екі бірдей мамандықты меңгерген. Тіл үйреніп, өзге ұлттың шығармаларымен танысуға бала кезден құмар болыпты. Бүгінде түрік, парсы, неміс, грек, испан тілдерімен қатар армян, поляк, тәжік, француз тілдерін жетік біледі. Сондай-ақ өз бетінше ағылшын сабағын оқып, тіл сындырып жүр.
Türk tülü, Grek tülü, ben bala kezimden üyrendim. Odan ki mektepke barğanan kiyin nemis tülünü üyrendim, Fransız tülünü üyrendim. Sonra ben 6 tül boldım. Sonra son, üniversiteye barğanda Parsı jäne Tajik tülünü üyrendim. Odan son Polyak pen Bulgar tülün, Bulgar tülü bar qoy. Sol tülde ügerdim. Sonra son İspan tülün. Kazır мына итальян тілін үйреніп жатырмын. Мүгедек болсам да масыл болғым келмейді дейді ізденімпаз Мейірхан. Бір көзі көрмесе де кітап оқудан бас тартқан емес. Ол үшін аудио басылымдар Брайль харіптерімен жазылған кітаптардың көмегі тиген. Сал ауруына шалдыққан балаларды көбінесе бізде қоғамда дұрыс қабылдамай жатады. Себебі оларды көбісін айтып ойлайды, сал ауруына шалдыққан адам балалар, адамдар ақыл-есінде ауытқуы бар деп. Енді ол былай айтқанда көбісінде солай емес. Қоғамдағы адамдардың әртүрлі пікірін, әртүрлі көзқарасына менің ата-анам төтеп бере білді. Ауыл кітапханашысы түрлі мәдени шараларды ұйымдастырып, оқырмандарды ынталандырып жүр. Әріптестері де оның еңбекқорлығы мен ізденімпаз қабілетін жоғары бағалайды. Бұмен бірлесіп жұмыс істегенде бізге пайдасы өте көп. Өйткені бізге қарағанда кітапты көп оқығандықтан сана сезімі, адамгершілігі мол жігіт. Бірлесіп істегеннен кейін тірлігімізде оңға басып, оқырмандарымыз да көп. Кітапқа деген оқушылардың қызығушылығын арттыра біледі. Мейірхан Топанбай кітап оқып тіл сындырумен қатар аударма ісімен де айналысады. Өзге ұлттың шығармалары мен ақын жазушыларының нақыл сөздерін аударады. Өткен жылы Ақиқаттан аттамай қатты алғашқы жинағы жарық көрді. Биыл Жанымның Жақұты атты жинағын баспаға әзірлеп жатыр. Нұрсұлтан Мұхамметжан, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысы. Әуедегі аса күрделі жаттығу, десанттық шабуылдау қызметінің әскерилері ұшақтан парашютпен секіру тәсілдерін пысықтады. Әскери жаттығуға Алматы, Қонаев және Жетісу гарнизондарының 200-ден астам офицері мен келісім шарттағы әскери қызметшілер тартылды. С-295 ұшағынан секіру ұзақ үзілістен кейін алға шырет жүргізіліп отыр. Бұл жолғы дайындыққа десанттық шабуылдау әскеріне 2017 жылдан кейін қабылданғандар қатысты. 800 метр биіктіктен сағатына 180 шақырым жылдамдықпен ұшып келе жатқан ұшақтан секіру жоғары дайындықпен дағдыны талап етеді. Әдетте Ми-17 және Ми-8 тікұшақтарынан бір взвод секірсе, С-295 ұшағынан тұтас бір рота әуеден жерге түсуі тиіс. Дегенмен бұл жаттығу бір қатар жауынгерлік міндетті орындауға қолайлы. Бүгін жауынгерлік дайындық жоспарына сәйкес біз С-295 самолетінен парашюттік секірулер жасап отырмыз. Алғашқы рет көңіл-күй өте жақсы. Қобалжулар бар, бірақ алдағы осыған дейінгі бүкіл өткен дайындықтарды қазір практикалық секіру кезінде көрсетеміз деп ойлаймыз. Шығы алға. Мынау енді С-295 самолетінен бірінші секіргелі тұрмыз. Бірақ әрине қорқыныш бар, адам болғаннан кейін қорқыныш болады, бірақ ол қорқынышты біз жеңе білуіміз керекпіз. Өйткені біз десанттикпіз. Жоғарғы қолбасшының ең бірінші резерві болып табыламыз біз. Мінекей ардақтағы ағайын, арнамызға бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Ең бастысы ел аман, тыныш заман болсын. Аман сау болыңыздар.